Ресейдің шығыс шетіндегі Хабаровск өлкесі жетім қалған қонжықтарға қорған бола бастады. Сол үшін олар Гималай қонжықтарына қонақ үй салуды қолға алып отыр. Өйткені бұл жерде аюдың балалары қыс бойы ұйықтап, табиғат жағдайына бейімделетін көрінеді. Толығырақ тілші материалында. Хабаров өлкесінде жетім қалған қонжықтар үшін арнайы апан салынды. Мұндай жасанды үйді жабайы аңдарды қорғап, қалпына келтіру орталығының қызметкерлері өз қолдарымен істеген. Жасанды апан жас аңдарды қатал өмірге бейімдеу үшін арнайы қоршалған аумаққа орнатылып отыр. Мына қолдан жасалған апанды аңдар өздері тауып алады. Бұл істе оларға сезгіштік қабілеттері көмектеседі. Сосын онда мекендеп қыстап шығады. Мұнда келінген алғашқы жыртқыштар жетім қалған гималай қонжықтары. Олардың кейбіреулерін орталық қызметкерлері аңшылардың қақпанынан босатып алса, кейбіреуін ауыл тұрғындарынан қорғап қалған. Айтуларынша, кішкентай қонжықтар адасып, ауылға дейін кіріп кететін көрінеді. Аюлардың тұқымы да жолбарыстар сияқты азайып кетпес үшін осындай ерекше қиында қызықты іспен айналысамыз. Олардың ата-анасынан айырылғандарын аяқтандырып, өз-өзіне келгендерін қайтадан жабайы табиғатқа жібереміз. Қонжықтар жаңа орынға тез сіңісіп, жайлапанға жатып та үйренген. Орталық қызметкерлерінің айтуынша, қазір олар қалың ұйқыға дайындалып жүр. Қонжықтар бүкіл қысын апан ішінде өткізіп, күн жылынғанда ғана өздері туып өскен өлкеге қайта босатылады екен. Талғатбек Абдығожаев, Әсем Хасенқызы, 24 KZ.